Черкестен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз Яшау ағынында деп аталған радио беруімізді. Ел алдында ер даңқылы деген ақыл сөз бар Ноғайда. Ене сондай даңқылы ер адамдар еркін юрттағы Абишевлердің тұқымларынан көп шыққанлар. Олардың бірісі Яшауын еткен сілермен даңқылаған Эдуард Абишев болады. Қыралының патриоты, Ноғай халқының алал ұлы көрімлі ер адем. Ене сондай сөздермен офицер Эдуард Абишевті белгілеме болақ. Салой Яшауын туған еліне қызмет қылған полковник әскершілік службаға баруға Унай тулы нағаша қасы атасының қардашы ұлы аталық қауғасының ветераны морской авиациясының летчигі Хусин Абишев дәурендірген деп санайды. Сіз өзіңіздің сау яшауыңызды әскершілікпен байланыстырып келесіз. Көп елдердің бойында сіз біздің қырамызға, біздің үкіметімізге қызмет қылып, алал болып, ама әлбетте әскершілікке бағысылақтан алдын ол үйде қандай бір көрім болады біреуге, біреу тәрбие береді, біреуден көрім алғың келіп, соға ұсағың келеді. Сізде не заттан басталған сөз атылар? Менде атам қардашы Абишев Хусин Имамелиевич авиационный училищеде құтылып, қауға басланғанда, сол қауғада летчик морской авиация болып служит еткен. Сон военный тематикасымен бізде де воспитание болды. Ондан соң екі қардашым Исама Муса военный училищелерге түсті, офицер болып шығып, көп еллер құлығы өтіп сөйлеп пенсияда. Оры оқуға түскеннен соң мен де оқуға түстім. Бастап әскерге бардым 78-ші жылдан 80-ші жылға шейін. 80-ші жылда қайтқанда енді бір қардашым құлығы өте таныды, Елгайтаров Борис Яхияевич. Сол оқуға мені жіберді, отдел кадров болып өте таныды. Владимирский среднеспециальный школы подготовки нашего состава МВД СССР деп айтылатын еді. Оны құтылып 9 жыл уголовный розыстау өттін Черкесск қаласында. Хусин Имаммали ұлы Абишев халқымыздың даңқылы ері. Ялынлы қауға елларының алауында болып, көп ерлерде шынты батырлікті көрсеткен. Ол морской флоттың әскершілік авиациясының летчик-истребителі болған. Ейсктегі авиация училищесін бітіріп, Хусин Абишев сырт фронтқа Заполярьеге кеткен. Ол белгілі летчик Мересевтің ерліктігін қайтаралаған десек, яңылыс болмаз. Ауа соғысыларының бірісінде оның самолеты янып, летчик өзі Керу Бұзлы океанының бұзларына түскен. Сулы болып, терен қарман, миналарға толған екі майданды сүйреліп өтіп, аяқларын үсіткен. Икон күшпен саулығын түзетіп, яне көкке ұшқан. Бірінші класлы летчик, майор, 307 ауа соғысыларын озғарған. Яғыз өзі яудың 9 самолетін яғып түсірген. 27 келе фашист самолетларды қуып артларына қайтарған. Хусин Абишев буын бөлшеде тек тұқымға, яде мүлетке тұл, салай қыралдың яс әдемлеріне үлгі болады. Игі көрімде тәрбие алған Эдуардтың алдында кеспі сайлау сұрауы бірде тұрмаған. Білім алғаннан соң ол 9 жылдың бойында Черкес қаласында уголовлық розыскте құлық еткен. 90-шы жылдар қырамызға еңіл тулыдылар. Ене сол заманларда Қараша Черкеш Республикасында да айырым отряд құрылады. Амон түзілгенлей Эдуардты штабтың басшысы етіп саладылар. Абрил кеткенен соң Абишев айырым отрядты басшылайды. Мұнда оның службасы ұзақ 21 жылға созылады. Шешен Республикасында конституциялық ерікті қайтаруға бағысланған кампания қыралымызға ең ауыр шақлардың бірісі болады. Ем былайда біздің республикамызда амоны да сол әскершілік кісілерде қатынаспаға амалсыз болды. Бұл қиынлы заманларда отрядты басшылайтаған Эдуард Абишевтің алдында икон эсаплар тұрдылар. Былайда белгілі Возваға керек тек әскершілік компаниясында ортақшылық еткен Эдуардқа туыл, оның әйеліне де еңіл туылды, дейді хабарласуымызда үйбекесі Любовь. Көплеген әскершілердің хатынлары тел соғып менен хабар сұрайтын еділер. Маға да Эдуард икон борышты тапшырған еді. Қорқынышымды білдірмей, менде бар заттары, тынышсызданған ізат жоқ деп әскершілердің хатынларының жүректерін көтеріп тұрдым. 2002-ші жылда республикамызда болған су алуы көплеген ердесілерімізге шынты бале қазақ айланды. Былайда да Эдуард Абишев ауылдасыларын құтқаруда шынты егітілікті көрсетті. Бүгінгі күнде сол сілердің үшін, адемлерді өлімнен құтқару үшін берілген медальді Эдуард
эң де сыйлы деп санайды. Ondan соң яңа отдел ашылды, 6-й отдел деп. 3 жыл тақыл 6-й отделде еттім. 6-й отделде ететін заманда ашылды яңы подразделение ОМОН. Отряд милиция особого назначения деген. Сонда маға начальник штаба болып бар деп тіледілер. Мен сонда барып, бір ел кетпей, ОМОН тамада сеп садылар. И сонда 21 ел құлығы еттім. Игілігі ерде бар еді, қиын ерлерде бар еді. Ну, халқымызға танышылық болсын деп, сол профессияда көп еллер құлығы еттім. Основной пример патриотизм дегенге сол ақам қардашы, сон су жеткен затлары есімде қалып, соның жолымен барайым деп мен де сонымен құлығы өтіп басладым. Міне оның формасымен көртегі менде тұрады. Как память, өзі язып қалған, жоқ Наяшауда. Оның қасында өзінің формам. Наяшауда бізім халыққа тілеймен татым болып тұрсынлар, білімікке шалысынлар, әскерге қиланмай барып, ол еркектің бірінші орысша айтсаң долқы. Халқымызда көп игі адамдар болсын, қолымнан келгенше көп адамдарды оқуға ібердім. Көп адамдар оқуын құтылып қайттылар, құлығы төп сөйледі. Біздің ауыл еркін жұрттан да, басқа ауылдардан да. Сол затларды ордан көріп өсе таған білетіміз, олар да сөйтіп жолларын ашып, сонда именно военный тематикамен заниматься етіп, әскерде служить етіп, халқымызға игіліктер еткендей сол затларды тілеймін. Эдуард, мен білемін, біздің қырауымызда қайғылы бетлер де болған, олардың бір сәлбетті Шешен Республикасында қалған отан заманда сіз 12 компаниясында да қатынасқасыз. Сол шақ сіздің есіңізде қайтып қаған, қайтып өттіңіздің сол уақытыңызды яшаудың қиын еді ме? Не заттайды қиынлық? Қайтып сізге өзіңізге әйеліңізбен болсын, құлықта болсын, өтпеуге не сәт ярдам еттеді? Аши, сонды екі компанияда болды. Наведение конституционного порядка на территории Чеченской Республики деп айтылған еді. Бірінші қиынлығы адамдардың балаларын алып барасың. Зарар болмай, соларды құтырсын де сау етіп әкегендей сонаға көп қиланасың. Екінші қиынлық көргенім, Шешен мүлеті көп қиынлық көргенін көріп, онаға да бек орыша айтсам переживат еттім. О халық бек қиланды. Со адамдардың қиланғанын көріп, мен барған ястарды көтерісті, орды қиланатан еді, орын қиланғандарын көріп. Қолымыздан келгенше көп ярдам еттік орға бізде. Особенно медицинский пунктлар, больницалар солай шашылған еді. Бізде медик бар еді. Профессиональный военный медик Темрезов Рашид Кечебатырович деп. Оған лекарсыларымызды сол халыққа, балаларға, құртқаларға, пішелерге, соларға көп ярдам еттік. Сол қиын ерлері сол еді. Адамдардың қиланғанын көрсең, өзіңді үйреуің тыныш таппайды. Ама әлбетте сіздің яшауыңызда сонды қауғау өнерлерден басқа тынышлы яшауда да табиат бәле қазасында несіне соға соның құрманықлары болын адамдар болдылар өкінішке міне бізде белгілесінше онды көп заманда кетке ек. Сіз онда да қатынастыңыз соту ма? Онда да бір қиынықлар ма болсын расқан болсыз? Ашы онда да растық. Икон су келіп Карачаева Черкесиядың көп территориясын жуды. Біздің ауылға да сол икон су келген заманда мен етіп рыбаловецкий лоткам бар еді. Ертеңте 8-де кіріп кеште башты етеуге шейін қолымнан келгенше қалған адамдарды судан шығарып көп кәрледім. Бір 70-тен артық құры ятақ адамдарды шығардым, жүріп білгендерден басқа. Бір 70-ке жуық адам шығардым. Ашы су икон еді. Онда да бізім офицер Даулов Юра, ода милицияда шлейтан еді заманда. Ода қолласып, екеуміз лоткамен бірге көп адамды шығардық. Ондай қиындықтар да болды, халқымыз көрді ондай қиындықтарды.
Мене сизин эс кийимиңизде, мене сизин костюмиңизде көплеген медальдар, онун көкрөгүн жарасыклайдылар. Мында ордендер де бар, сауғалар, түрлүү дәрежелі сауғалар бар. Өзіңізге Эдуард, яныңызга жакын, өзіңізге күйүп кайсы сауға ойланасызды, сайлайсыз өзіңізге? Бар онда сондай медаль ордена за заслуги перед отечеством второй степени, за отвагу и за спасение погибавших. Со за спасение погибавших со ма бек с горне не десен, ол кауа заманда болмаганда, тынчылык заманда, адамдар кыйланганда, мына үйкөн суу келген заманда со адамдарды чыгарып, соорга жардам эткенден соң биздин правительство сону эстеп, соор представление берип, мына тынчылык заманда халкымга кыйынык келген заманда халкыма жардам эткенде сону берилген, со иси көрөмөн сону. Биздин жашооңузда сондай бир убакыт болду, Эдуард. Эми аскерге бармага жаш адамдар көптөр намайтан эдилер, баргылар кемитендер. Соңку замандарда албетте ал бираз түрлөнгөн, бармак сүйгөндөрдө көлөм болдулар. Ама жаш эвкада бүтүндө эр адамдарды, өсүп келе турган эр адамдарды патриоттук тәрбиялауда өстүрүү үчүн затып берип кайтмаңыз. Жаш адамдарга айтым келеди, кыйынықты көрмеген жашоодун татлы затын аңламас деген сөз бар ноойда. Бираз кыйында болмагы оляк, үйдүн жылы асынан, жылы кийиминен кетсең, бираз кыйында болот. Но аскерге барып, озаттарды көрүп, кайтсаң, жашоого адам башка карайды. Кеудеси түзөлөдү, берк болады, басын ойлонганы түз заттарга шалысады. Сонун себеп мен тилегим аскерге барып, жаш адамдарга коркпай, бир заттан да ялмай бармага керек, көрмөгө керек. Биздин халкыбыз Россияда айтылган адамдар көп, сол заттарды энтти көп этип билдирүү үчүн аскерге барып, аскерде берик борчун берип кайтып түз жолго түшкөндөй сол аскерде заттарды көрсө, көбүнчө ару жолго түшөдүлөр. Сонун себеп сорго тилеймин саулай халкым яс адамдарына барсын аскерге көрсүндөр, колунан келген этсиндер. Ондон кайтып келсе аскердин кулугуман барыягым, башка кулугу этигим ордун өздөрүнүн иши болмагы оляк. Аскерде көргөн затты, аскерде болгон адам жашоого башка карайды уже. Сонун үчүн көтөрүүсүнө да барсындар, коркпасындар деп айтамын. Мне аталыкты сакоошунун күнү дейбиз биз. Сол байрам. Сиз байрамшылайсыз ба? Өзүңүз сол байрамды өзүңүзгө кандай байрам деп санайсыз? Сиздин айылыңызда байрамшылаган сол бай 23 февральды көтөрсө белгилейдилер. Бүтүндө сизге сол байрам кандай маанайда турады? Икон байрам болуп турат бизде. Не десең айтып алдым. Атам кардашы Абишев Хусейн Имамалиевич бизде военный летчик болгон морской авиации. Эки кардашым олар да военный. Мен өзім служить еткемен. Екі племянигім военный. Енді бір племянигім военный врач. Со, как семейный традиция барады. 23 февральді біз всегда нетеміз көтеріп, өзімізге елі көреміз. Онан басқа байрамларды сыйлаймыз. Надан кемту. Со байрамлар, конечно, именно 23-жы бираз иси болуп көрүнөт, нерсең традиция болуп көп биздин кардаш каумубуз именно военный службага өзлөрүн көп жашоон берген. Сүйлүгү заманда отставкадагы полковник Эдуард Абишевди жокламага деп анын сыйлдасы подполковник Хайрбек Куракчиев конакка кирген. Олар әүелгі службаларын эске аладылар. Илинген эки аскершилик кийимдеринин баскалыкларына да карамай, оларда көп усаган ерлери де бар. Хусейн Абишевтің екі қызыл байрақтың, екі аталық қауғасының, қызыл юлдыздың орденлері, Эдуардтың аталық алдында үрметі үшін екінші дәрежелі ордені, өлімнен құтқару үшін, егітлік үшін медальлер босына берілген еқлар. Оларға офицерлер, қанларыман, янларыман тиісі болғанлар. Бүгін Абишевлерде байрам. Эдуард пен Любовтың сыңар қызлары Бэла Москвадан қонаққа келген. Англичан тілінен көшіруші болып, үйкен компанияда сейтаған қыз сосы елғысыларды яшаудың енде еллі елғысылар деп санайды. Мен көвісін шәлді өзімнің қимасыларымның аталарыман тенгілестірсем, менім атамдай еғы кен өткір аңлайман.
Kıyın kılığına da karamay olmağa desi zaman tapkan. Ozat üçün men oğa bek razıman deydi Bela. Millet bulan yerde erde boladı degen söz bar halkımızda. Sosu şıntı erliktin, yigitliktin, batırliktin ülgüsü boğutağan ofiser Eduard Abishev eline alalıktı köp kere birkitken. Sosunda edemler men halk şıntılayına da öktemsimege bolaq. Эсепестен кеттілер, көздің соңы күнлері Елі яққа ел алды, тұрналар дүниірі Қайда қалдың сүйгені, шақыраман алыста Сені сақлап жүрегім, елі қысқа таласқан Қайда қалдың сүйгені Шақыраман алыста Сені сақлап жүрегім Елі қысқа таласқан Ұмтыласқан еллардан Алай алмай көзімді Суретлей мен есіңді, алыстағы юзіңді Қайда қалдың сүйгенім, шақыраман алыста Сені сақлап жүрегім, елі қысқа таласқан Қайда қалдың сүйгенім, шақыраман алыста Сені сақлап жүрегім Yolu kısqa talasqa Tumanlıqta erekte Külem sürep közlerin Saqlap turgan yürekti Kuanta tüsügünün Асыға ман распаға, асыға ман көрмеге Шақыра ман келмаға, юрек толған сүйігі Асыға ман распаға, асыға ман көрмеге Шақыра ман келмаға, юрек толған сүйігі Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен болсам сізбен ертеңге дейін аманласамын. Тыңдаңыз бізді күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Жақсылықпен қалыңыз.